Қызылордаға Асанәлі Әшімов келді. Әйгілі актер Шәкен Аймановтың 110 жылдығына арналған Еске Алу кешке қатысты. Қазақ ұлттық театры мен киносының көрнекті актері әрі режиссері, Қазақстанның және КСРО-ның Халық әртісі, қоғам қайраткері, дарынды ұйымдастырушы, ұлтжанды азамат, біртуар тұлға Шәкен Айманов ұлт мәдениетінің тарихында өшпес із қалдырды. Оның шығармашылық тұлғасының қалыптасуына қазақ өнерінің шаңырағында есімдер алтын әріптермен жазылған атақты актерлер Қалибек Қуанышбаев, Елубай Өмірзақов, Серке Қожамқұлов, Құрманбек Жандарбековтер түрткі болды. Халық ағарту институтында оқып жүріп түрлі көркем өнер үйірмелерінде өнер көрсеткен Шәкен Жұмат Шаиннің Арқалық батыр спектакліне жолдама алды. Тарихи күнде айтуға болады, өйткені балаларымен, студенттермен кездесіп пікір алыстық, ой тоғыстырдық. Осының бәрі тарихқа кететін дүние. Балаларға да жақсы, біздерге де жақсы. Келешек ұрпақтар көп нәрсені біліп өсу керек, келешекке айтатын сөздері болу керек. Сол үшін мынадай кездесудің пайдасы өте үлкен. Өсіп жетіле алмай келе жатырмыз. Кішкене тоқтан қарап алға артқа кеткен кездеріміз, алға қарай ұмтылатын білімді көбейту керек. Сыр бойындағы халыққа мен көп жақсы тілеймін. Шәкен Айманов өз ғұмырында 14 фильм түсіріп, 20-дан астам кейіпкердің рөлін сомдады. Өзі соңғы рет түсірген «Атаманның ақыры» атты фильмі көрермен қауымның жылы лебізіне ие болды. Ал оның бүкіл шығармашылығына куә болып, ізін жалғаған шәкірті Асанәлі Әшімовтің еңбек жолы ұрпаққа үлгі. Легенда деп айтуға болады. Бұл кісінің анау ең алғашқы киносынан бастап, біздің қазақта кино өнері ол кезде дамымаған кез, жастай ертеде. Соның барлығын осылай дамытып, еліміздің өсіп өркендеуіне, мәдениетінің дамуына осындай жағдайларды осы ағамыз қасындағы азаматтармен барлығы да осының бәрін дамытып алып келе жатыр. Келешекте өздерің де осы ағаларыңдай жасқа келген кезде айтасыңдар, осындай кісінің біз кездестік, осылай да осылай дегендей. Бұл сендердің жүректеріңдегі тазалық, жақсы бір ой пайда болатындай, мен де осындай болам дегендей, сөйтіп өссем, дамысам дегендей ой туады деп ойлаймын сендердің. Асанәлі көкеміз аяғымен жүрген тау секілді, кәдімгі жастарға берері де көп. Ол кісіден біздің аларымыз да көп. Сондықтан да алдағы уақытта мен ойлайым, осы болашақ университеті осы дәстүрінен жаңылмай, түрлі іс-шараларға осында республика деңгейде, халықаралық деңгейде де үлкен-үлкен тұлғаларды шақырып, сол арқылы жастардың жігерін жану керек шығар деп мен ойлаймын. Ал бүгін Айманов әлеміне ерекше бір саяхат жасады, рухани үлкен өзіміз серпіліп қалдық, өйткені қазақ киносының басталуы, қазақ руханиятында тұрған үлкен шоқтығы биік, дара-дұрға бір-бір таулар, ол кісілердің өмірі, жұмбақ, өлімі, қызық, солардың өзіне дейін біз үшін үлкен бір өмірдің мектебі сияқты. 60-шы жылдары Асанәлі Әшімов Қыз Жібек эпосында Бекежанның рөлін сомдады. Оның үстіне кинорежиссер Шәкен Айманов түсірген «Атаманның ақыры» атты фильмі оның танымалдылығын арттырды. Сондай-ақ «Тау тұлғаның», «Транссібір экспресі», «Жаушы» фильмдері қазақ киносының алтын қорына енді. Кездесу соңында сахна өнерінің майталманы көрермендермен еркін пікір алмасып, өнер жайлы ой бөлісті. Дәулет Сағит, Шыңғыс Абаев, Еркебұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы.